Үйленудің пайдалары өте көп. Біріншіден, адамның өзіне пайда, жеке басына. Өйткені анықтамада да айтқан секілді, ер мен әйелдің бір-бірлерінен пайдалануы деп айтқан. Бірінші мәселе. Өйткені шариғатымызда қараңыз, аяттағы белгіленгені «Литаскуну илайха» дегені әйел арқылы адамның рахат табуы жаны деген. Үйленбеген кісі бәрібір бір нәрсесі кем болып тұрады. Бір кем дүние болып жүреді деген өзімен. Адам жұп болып жаратылған. Жұп болып өмір сүре алады. Жалғыз өмір деген адамға жараспайтын нәрсе. Бұл бірінші өзіне пайдасы деп отырмыз. Екіншісі дініне пайда. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үйленген адам діннің жартысын құрады дейді. Келесі жартысында енді Алладан қорықсын дейді. Үйлену арқылы адамның дінінде толық болатындығы.